Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сендермен бірге біз, Нұрайка, Балалка. Достар, біз ютубта өте көп уақыт болмадық, оны барлығыңыз білесіздер. Және де ТЖБ, тағы да, ну, сабақ бәрінде. Өздеріңіз де білесіздер, ТЖБ, БЖБ, тест тапсырмалар дегендер болды. Сондықтан да бізде ютубқа не видео түсіруге уақыт болған жоқ. Иә. Ал біздің жаңа влогқа қош келдіңіздер, достар. Кішкене енді біз алда кішкене бізде күздік демалыс болады, иә. Бірінші тоқсан аяқталды уже. Көзді ашып жұмғанша біз енді Нұрай екеуміз 24 сағаттық видеоларды түсіретін боламыз, себебі демалыс болады. Достар, алда 10 күндік, қанша күндік? 10 күндіктей, иә. Где-то 12 күндей демалыс келе жатыр. Уже демалыс ертеңнен басталады. Сол үшін де біз сіздерге видео түсіруге уақыт болады деп ойлаймыз. Ал енді екеуміз блогымызда ашық деп жариялаймыз. Біз мына жерде ужин ішіп, папаны жұмыстан күтіп алып, енді мына жерде Балса ханымымыз ыдыс жуып жатыр. Міне, Ыдыс жуу тайм деп. иә, точно. Біз қазір ыдыстарды жуып болғаннан кейін Иә, телефон қараймыз или, иә, телефон қараймыз, потом барып бізде қазір сериал басталады. Міне, бізде Достар, айтпақшы да, сіздерге біз бір ойынды кеңес берсек деп едік. Қандай ойын? Lips World. Сіздер оның үшеуі бар. Үш Үш. новый шыққан. Қазір біз соны ойнап жүрміз. Өте прям күшті ойын. Сосын мына жерде бізде газды тазалау керек. Иә. Ал бүгін қазірге бізде осындай нелер, пландар, иә. Біз борщ жасап едік кешкі асқа. Бұл уже холодильникте тұр. Бізде, как всегда. Эх, достар. Ертең біз, достар, айтпақшы, покупкаға барамыз. Ертең біз торговый центрға барамыз, және де покупкаға барамыз. Оның бәрін сіздерге көрсетеміз. Не, Нұрай. Міне, пысық қыз осындай ыдыс жуып жатыр. Тапты. Қазір мен ыдыстарды төңкеру керекпін. Иә. Мына бізге жасыл немене ыдысқа төгіп келеді. Міне, ой. Осылай, достар, шашымызға мән бермеңіздер өзі. Шаш деген алма жұлма болып кеткен. Қазір мен мына жақтан бір жағынан газ сүрте беремін, болса қыздар шайқап қоя береді, сіздерге түсіремін. Достар, мінекей, газдарды жуып, мынаның сыртын жудық. Мына жерде әлі қасықтарды жуып жатырмыз, қазір шайқаймыз. И мына жерде мыналарды сүртіп, мыналарды әдемілеп жуып, мына кафельді жерді сүртіп, мына жақта қазір тамақтың қасығы ілінеді. Вот, бүкіл жерді сүртіп, жинап, қазір мына жерлерді сүртіп, қайтадан бір рет мына жерлерді реттеп, мынаның барлығын алып, төңкеріп, мынаның сыртын сүрту керек, алдында сүрткен болатынбыз. Иә, и тартпаларды реттеу керекпіз. Достар, Қаймай шығып кетеді ғой, аға. Арада бірақ күйеуім мен өте көп ашылып сөйлеп кетпейді, серьезный ғой, не қылмайды, онда айтпайды маған. Иә. Қазір біз торговый центрға барамыз. Мен Сосын деп шәкірге айттым, ондай алу әңгімелеріңді керекті. айтпаңдар маған. Ол жерде де сіздерге түсіруге Немене тырысамыз. Үш қызым бар, құдайға тауба. Бүгін келеді уборка, бүгін тағы келеді мына уборкалар. Біз базарға, торговый центрден шығып, базарға кірдік. Иә, біз бақандай үш торговый центрға кіріп, әрең дегенде заттарды таптық. Кеттім. Біз үйге домашний шляпкалар алдық. Біз базарға, Торговый центрден шығып, базарға кірдік. Иә, біз бақандай үш торговый центрға кіріп, әрең дегенде заттарды таптық. Кеттім. Біз үйге домашний шляпка Сошел с ума в суете. Страшно мне снега не планете. Утихла вдруг гроза на мосте. Но только ты одна. сошел с ума, птицы улетели. Seni tapasam, tiki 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 tapasam, en tiki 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 tapasam, bike bike au, bike bike seni tapasam, tiki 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 tapasam, en tiki tiki tapasam, bike bike au. Seni tapasam, tiki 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 tapasam, en tiki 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 tapasam, bike bike au. Все, что все? А надо было раньше просить. Так я же сразу извинился. Все уже.